Италияның Бусто Арсизо қаласында өтіп жатқан лицензиялық турнирде қазақстандық боксшы Сәкен Бибосынов ширек финалда қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Енді ол Париж Олимпиадасында ел намысын қорғайды. Атап айтсақ, 51 келі салмақта жұдырықтасқан отандасымыз ширек финалда Европа чемпионатының күміш жүлдегері ұлыбританиялық Киэран Макдональдтан айласын асырып лицензияға қол жеткізді. Бибосынов бірінші және екінші раундта қарсыласын айқын басымдықпен ұтып, үшінші раундта бір рет нокдаун алды. Төрешілердің бір ауыздан шешіммен отандасымыз олимпиада жолдамасына ие болды. Осылайша Сәкен Бибосынов екінші мәрте олимпиадада бақ сынамақ. Айта кетейік, Италияда өтіп жатқан лицензиялық турнирде қазақстандық боксшылар Махмуд Сабырхан, Асланбек Шымбергенов, Нұрбек пен Айбек Оралбайлар да Парижде өтетін олимпиадаға жолдама жеңіп алды. Осы әлемдік лицензиялық турнирде енді ең ауыр жекпе-жек бүгін болды. Енді ағылшындық боксшы өте мықты. Осал емес, бір мен екінші раунд енді бапкерлерімен сұрадым. Жеңіс медалі туғаннан кейін үшінші раунд кішкене босаңсып қалдым ба? Кішкене шаршадым негізі, шыны керек үшінші раундта. Сосын маған есеп ашып берді. Енді жайдит Брайан басын жоғары көтерген соң есеп ашатындай соққы болды. Сосын енді 10-8 бермеу үшін соңына дейін күрестім. 10-9 есебімен үшінші раундта ұтылып қалдым, бірақ екі раунд есебімен ұтылғаннан соң жеңіс медалі толды.